24 кезет арнасындағы 5 минут уақыт толық мәлімет бағдарламасын арналады. Армысыздар, Хизбут Тахрир экстремистік тобына қатысқандар үшін Қазақстанның оңтүстік астанасында 5 адам бас бостандығынан айырылды. Істің материалдары бойынша сотталғандар экстремистік идеялар таратылған кездесулерге қатысқан. Оның ішінде конституциялық құрылымды күштеп өзгерту мен исламдық халифатты құру бар. Тергеушілердің дерегі бойынша сотталғандардың бірі Мұхит Мұсақожанов, алматылық Хизбут Тахрир ошағының басшысы болып табылады. Ол 7,5 жылға бас бостандығынан айырылып, жалпы тәртіптегі колонияға қамалды. Топ мүшелерінің қолға түсіру барысында олардан республиканың аймағында таратып жүрген экстремистік әдебиеттер табылды. Хизбут Тахрир ұйымы туралы толық мәліметтің бүгінгі шығарылымда айтып береміз. Хизбут Тахрир Аль-Ислами, яғни Исламның азаттық партиясы, 1953 жылы Шығыс Иерусалимде құрылған. Оның негізін қалаған жергілікті апелляциялық шариғат сотының төрешісі Тахуиддин Набхани болды. Хизбут Тахрирді құруға Тахуиддин Набханидің мұсылман бауырлар қозғалысымен келісе алмауы себеп болды. Ақыр соңында Хизбут Тахрирдің негізгі идеологиясы халифатты қайта құру арқылы мұсылмандарды шариғатқа негізделген өмір салтына қайтару болды. Хизбут Тахрирдің құрылымы орталықтандырылған болып есептеледі. Жалпы партияны орталық басқару орны бақылайды. Ал ұлттық ұйымдардың іс-әрекетіне бар болғаны 12 адамнан тұратын топ жетекшілік етеді. Партияның негізгі бөлімшесі 5 адамнан тұратын ұйым болып табылады. Өз кезегінде олар ерлер мен әйелдер ұйымы болып екіге бөлінеді. Штаб пәтеріне келер болсақ, ол болжам бойынша ливандық Бейрутты орналасқан болуы мүмкін. Алайда құпия сырды сақтау мақсатында отыратын орындары тұрақты түрде өзгеріп тұрады. Дегенмен әлемнің әртүрлі елінде Хизбут Тахрирдің басқару орталықтары тағы бар. Сарапшылардың дерегі бойынша Исламның азаттық партиясы 40 елде әрекет етеді. Ал осы елдердің әрқайсысында бұл ұйымның 5-тен 10 мыңға дейін сенімді жақтастары бар. Хизбут Тахрирдің мүшелерінің нақты саны белгісіз, бірақ мамандардың мәлімдеуінше олардың миллиондаған қолдаушылары бар. Айта кетерлігі, партияның қызметі дәстүрлі мұсылман аймақтарымен шектеліп қана қоймай, Хизбут Тахрир өз қатарына ислам негізгі діні болып табылмайтын аймақтарда тұратын этникалық мұсылман еместерді де тартады. Орта Азия елдерінде Хизбут Тахрирдің ұйымы туралы өткен ғасырдың 90-шы жылдарының басында КСРО тарағаннан кейін белгілі болды. Қазіргі кезде Исламның азаттық партиясы насихаттау қызметін Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Түркменстан және Әзірбайжан елдерінде белсенді түрде жүргізуде. Сонымен қатар ұйым Ресей, Беларусь және Украинада әрекет етіп тұр. Біздің елімізде Хизбут Тахрир Астананың қалалық сотымен 2005 жылы тыйым салынған болатын. Ал тағы бір жылдан кейін Исламның азаттық партиясы Орта Азияның құқық қорғау органдары мен арнайы қызметтеріне джихад, яғни қасиетті соғыс жариялады. Көршіміз Ресейге келер болсақ, ол жерде Хизбут Тахрир Қазақстандағыдан да ерте, 2003 жылы тыйым салынған. Соған қарамастан Ресей Федерациясындағы кейбір дін және қоғам қайраткерлері ұйымға салынған тыйымды сынаққа алуда. Олардың ойынша Хизбут Тахрирді орынсыз айыптау негізсіз болып табылады және ол діни сенім үшін қуалауды білдіреді. Хизбут Тахрирмен күресті Еуропа елдеріндегі құқық қорғау орындары жүргізіп келеді. Ұйым Ұлыбритания, Дания және Германияда тыйым салынған. Исламның азаттық партиясы қызметіне Германияда салынған тыйым антисемитизм және Израильге қарсы насихатпен түсіндірілді. Ал бұл салынған тыйымдарды адам құқығы бойынша Еуропалық сотына шағым беруге талпыныс жасалған болатын. Бірақ ол сәтсіз аяқталды. Сот Хизбут Тахрирдің мақсаты адам құқығы туралы Еуропалық конвенцияның құндылықтарына қарсы келеді деп шешті. Айта кетерлігі, Америка Құрама Штаттарында Исламның азаттық партиясы лаңкестікке қолдау көрсететін құрылымдар қатарына жатпайды. В 1977 жылы Тахуиддин Набхани көз жұмғаннан кейін оның орнына Абдул-Хадим Заллум келеді. 2003 жылы ол да өзінен Исламның азаттық партиясына басшылық ету міндетін алғаннан кейін Хизбут Тахрирді ата Абу Рашта басқарады. Осы жерде айта кетерлігі, Иордания үкіметінің көптеген тұтқынға алуы, түрмеге қамауы және әкімшілік жазалар үшін ата Абу Раштаны 1998 мен 99 жылдары халықаралық кешірім ұйымы Аруждан тұтқыны деп атаған болатын. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын белгілі әлеуметтік желілердегі біздің аккаунттарымыздан тауып, сол жерде талқылай аласыздар. Кездескенше, аман сау болыңыздар.